Ассалаумағалейкум ағайындар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма? Біз сол әдеттегідей өз идеямызды, жобамызды іске асырудамыз. Бүгін ауыл тұрғындарымен көшет отырғызып жатырмыз. Ауыл тұрғындары, ауыл азаматтары. Құдай қаласа осы жер үлкен саябақ болады. Бір қазір көзге көрінбегенімен, Алла қаласа тағы бір 5-6 жылда, 10 жылда дейік көзге көрініп, осы істеген ісіміздің нәтижесін көріп, бір рахаттанатын боламыз. Ауыл тұрғындарымен бірге атсалысып жатқан ауыл азаматтарына, ауылдың әр тұрғынына көптен көп рахмет, алғыс айтамыз. Міне осы бір идеяны қолдап, қолпаштап, жұмыла жұмыс жасап жатқан ағайындарға көптен көп рахмет. Мың алғыс. Біздің ауылдың ынтымағы мен бірлігі мықты екенін өздеріңіз көресіздер. Әлеуметтік желіге де салып жатам, қандай да бір істер істеп жатқан болсақ, соның басқасында осы ауыл азаматтары жүреді. Біздің ауылдың ынтымағы, ауызбіршілігі, ұйымшылдығы осындайда көрінеді. Ағайындар, қараңыздар, қаншама халық жүр, қаншама тұрғын жүр осы жерде. Жалпы осылай қолдап отырыңыздар біздерді.